Елімізде хайал қызларын саламатылаған беккемілеуге айрықша әтібар қаратылған. Хайалларды сауаландыру бойынша неше орай шүркемлестірілді. Бұл хақында Әділік министрлігі қанегесі толық мағлұмат береді. Зорлық ислетуден жәбір көрген хайал қызларды реабилитация ету байланыслы қосымша ләжбілары хақында президент қарары қабыл етілді. Қарарға көре, зорлық ислетуден жәбір көрген шақсыларды реабилитация ету, хам масластыру, хам де өз жанына қастиянлық етудің алдын алу республика орайы сапластырылды. Махалле хам шаңырақты қолдап-қуатлау министрлігі жанында хайалларды реабилитация ету, хам масластыру республика орайы хам оның аймақлық бөлімлері шөркеместірілді. Республика орайы хам аймақлық орайлар мемлекетлік мекеме формасында юридикалық шақс есапланып, оған махалле хам шаңырақты қолдап-қуатлау министрі ұсынысына тикар министрлік кабинеті тарапынан лауазымға тайынланатын директор басшылық етеді. Сондай-ақ қарар менен хайалларды реабилитация ету хам масластыру бойынша республика аймақлық хам районлар аралық 29 үлгілі орайлар шөлгеместірілді. Орайлардың тикарғы вазипаларынан бірі басым хам зорлықтан жәбір көрген, өз жанына қастиянлық еткен, ямаса өз жанына қастиянлық етуге мейілдіге болған хайал қызларға аноним тәрізде қыстаулы медициналық, психологиялық, социалық, педагогикалық құқығы хам басқада жәрдем көрсету есапланады. Орайларға төмендегілер жайластырылады. Зорлықтан жәбірленген хайал қызлар хам олардың ер жетпеген перзентлері. Өз жанына қастиянлық еткен, ямаса өз жанына қастиянлық етуге мейіл болған хайал қызлар. 2021 жыл 1 июннан қорғау ордері нұсқасын алған, ямаса басым өткерген, хам зорлық ислеген, ямаса оларды ислеуге мейіл болған шақсылар профилактикалық есапқа алынады. Орайларға мұражат еткен хайал қызлар, хам олардың ер жетпеген перзентлерінің жойтылған биометрик паспортларын, идентификация ID карталарын тікілеп беру ләжілар көріледі. Басым хам зорлықтан жәбір көрген хайал қызларға рухи психотераплік құқықи жәрдем көрсету, мәслихат беру хам мәлімлеме ұсыну үшін мөлшерленген 24 сағат үзіліксіз слейтон сенің телефоны республика шеңберінде бірден бір қысқа номер жолға қойлады.